Европа елдерінің бірінде той үстінде анасы мен ұлы билейтін дәстүр бар. Би қаншалықты үйлесімді шықса, келген қонақтар биді сонша ақшамен бағалайды екен. Ал қазақтың тойында соңғы кездері ер азаматтардың биін тамашалау сәнге айналды. Топтасып өнер көрсететін жігіттер қалыңдыққа арнап билейді. Және би билеуге тойға келген барлық дос-жаран жігіттер мен туыс бауырлар қатыса алады екен. Канададағы Макмастер университетінің ғалымдары 30 минуттық би жүрек қан тамырлары ауруы қаупін азайтып, өмірді ұзартатынын анықтаған. Сондай-ақ, сіздің жасыңыз 30 жастан асса, аптасына 150 минуттық бимен қатар, 2 күндік бұлшық етті қатайтатын жаттығуларға арнаңыз. Екі есеге жас көрінесіз, дейді ғалымдар. Қымбатты көрермендер, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Айсұлудың айнасы Айдары. Соңғы жылда, енді соңғы статистикаға сүйенсек, осы 2 жылда баланы би үйірмесіне берген ата-аналар саны көбейіп жатқанын айтады. Оның бір білікті бір себебі, бірде бір себебі физикалық тұрғыда ғана емес, баланы психологиялық тұрғыда енді ашуына ықпал етеді, дейді мамандар. Сондықтан, қымбатты көрермен, бүгін жұма, балаларыңызды экранның алдына жайғастырып, ыңғайлы киім киіп, бізбен бірге көңіл көтеріңіздер, би билеңіздер. Ендеше менің қонағымды шақырайын, хореограф маман. Динара ханым, келіңіз. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Түрлетіңіз. Динара ханым, негізі балаларды би үйірмесіне немесе әртүрлі үйірмелерге берген кезде ата-аналар көп қателік жібереді. Иә, би үйірмесі берер алдында сөйлесу керек па, психологиялық тұрғыда? Сен осылай жасайсың, талаптары осындай екен. Сосын би үйірмесіне береді де, және фортепиано, ағылшындар бар, неше түрлі үйірмелер бар. Соның бәрін бірге қатарластырып тұру қиын емес пе балаға? Мысалы, сізге келетін әкеледі ғой балаларды. Сонда ата-аналар бар ма екен? Бимен қатар барлық дүниеге баратын. Бар ма сізде сонда? Ондай балалар бар, және де ата-аналар тарапынан ойлайды, егер де баланың бос уақыты болмаса, жаңағы артық интернет көп нәрселерде отыруға уақыты болмайды, сондықтан көп үйірмелерге беруге тырысады. Тырысады, иә? Енді сізге келеді ата-аналар. Бар, иә? Сонда неше жастан бастап сіздің үйірмеңізге келуге болады? 3,5 жастан бастап біз балаларды қабылдаймыз. А өзіңіз бимен қанша жылдан бері шұғылданып келе жатырсыз? Мен 6 жасымнан бастап биге қатыстым. 6 жасыңыздан бастап? 6 жасымнан бастап. Барын бірінші сыныпқа барған кезде. Ата-анаңыздың ықпалы тиді ме, әлде өзіңіз шештіңіз бе, мен биші боламын деп? Ең бірінші рет мен әкем апарды. Апарып көрейік, барып көрейік деп. Маған ұнағаннан кейін қалдық ары қарай. Арғая сол өзі кәсіпке айналып кетті. Қиын болған жоқ? Жоқ. Күйзеліске ұшыраған жоқсыз? Жоқ, ондай болмады. Бірден үйреніп, өзіңізге ұнады. Өзіңізге ұнады, арғарай. Енді қараңыз, мысалы мен шаршаған кезде, үйге барған кезде, бөлмеге кіремде өлең айтам. Айқайлап өлең айтам да, өз-өзіме келіп алам. Сөйтіп кәдімгідей әннің пайдасы зор. Енді бидің осында пайдасы бар ма екен адамға? Бидің пайдасы жаңағы партерный жаттығулар дейді, жүрдер салып жасатын, олар көбінесе жаңағы стрейч, жаңағы денен созуға. Созуға арналған жаттығу. Созуға бір 5-10 минут жаңағы жұмыстан шаршап келгеннен кейін жасайтын болсақ, өте бір демалып, сондай өзіңді жақсы сезініп қаласын. Тамаша әсерде болады, иә? Тамаша әсерде болады. Иә, енді сізге келетін жаңа 3,5-нан бастап дедіңіз, балалар келеді. Қандай талап қоясыз? Мысалы, мен айтып кетейін, менің білуімше биге баратын қыздар толық болмау керек. Дене бітімі кішкене былай ұзындау болу керек, соны білем. Сосын көп тамақтан бау керек, деп естідім енді. Сіздің талаптарыңыз қандай? Біздің талаптарымыз ең бастысы бала жаңағы музыканы тыңдай білу керек. Одан кейін жаңағы дене бітіміне біз кішкентай қарамаймыз, жаңағы 3,5 жас болса. Одан жоғары үлкен қыздарды алып жатсақ, ол кезде әрине қараймыз. Ең басында келген кезде біз жаңағы сол музыкалық қабілетіне, мұғалімді қалай тыңдау білет, жаңағы соларға көбірек мән береміз. Өзінің ортада ұстауы, анасыз жыламауы деген сияқты. Иә, кәдімгідей мәдениетті болып келеді десеңші, қыздар енді олай инабатты балы болу керек, нәзік болу керек деген сияқты. Меніңше ойлаймын, енді бидің пайдасы өте зор. Жаңа сіз айтып кеттіңіз, бидің бастау алдында
жаттығылар жасаймыз деп. Ол кәдімде гимнастика, денені қыздыру. Енді денені қыздыратын жаттығылар қаншалықты пайдасы зор қыздарға? Бірінші, билемес бұрын біз денені қыздырып аламыз. Егер де біз бала келіп, бірден биге салып жерсек, жаңағы оның бір жерде бұлшық еттері, жаңағы сіңірлері созылып қалу әбден мүмкін. Сіңірлері созылып қалу әбден мүмкін? Егер де суық денемен келіп, бірден биге билетсек. Біз... Олай сұрағым, өйткені бір ата-аналары бар, мен гимнастикаға бермеймін, балам жылап келеді деп бермей қалады. Сол дұрыс па? Өйткені жаңа сіңірлер тартып қалады, ол шпагатқа отырады, аяғы ауырады, денесі ауырады деп көп ата-аналар келіспейді. Осыған қалай қарайсыз? Жоқ, оны жаңағы мұғалімдер, тренерлер, жаңағы мысалы гимнастика болса, оны біріншіден түсіндіреміз, айтамыз. Бірінші сабақта әрине біз баланы денені созу жаттығуларын жасаймыз, осындай жаттығулар жасаймыз. Ол неден өту керек. Баланы да дайындау керек, ата-аналарды да дайындау керек, ол қиындықсыз болмайды. Иә, сізге келген қыздардың, жігіттер бар ғой кішкентай балалар, иә, ұлдар да бар, қыздар да бар. Мінездері өзгерген балалар бар ма сізге осы би үйірмесіне келіп? Бар, бізде мысалы, мынандай момын дейді ғой, момын болып, ұялшақ. Иә, ұялшақ болып кет. Бірінші сабақтарда тұрады да, ал 5-6 сабақ өткеннен кейін жаңағыдай кәдімгідей ашыла бастайды. Иә. Тағы да бір байқаған, сахнаға шыққан кезде мүлдем басқа бала. Құлып тұрып кететін шығар. Құлып кетеді. Жаңағы сахна. Неде мектеп, неде үйірмеде. Үйірмеде дұрыс билемейді да, енді жай ғана тек өзін жаттығуларын жасап, ал сахнаға шыққан кезде сондай бір басқа жақтан көрініп, жарқырап шығатын балалар бізде. Мына бала мынандай екен ғой деп таңғалып отырады. Сол кезде ғана тани бастаймыз. Тамаша. Кәдімгідей көрдіңіз ба, қандай пайдасы зор. Ендеше жаңағы жаттығулар деп айтып кеттіңіз. Сізбен бірге кішкентай бүлдіршіндер келіп қалыпты. Сол бүлдіршіндерді шақырайық. Жаттығуларды көрсетейік. Қыздар келіп. Балапандар, келіңіздер. Қараңыздаршы, қандай әп-әдемі. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдайық. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Ақтоқ. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Иә. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Атым Айсезім, Қостанай облысы. Сұрағыңыз қандай? Алло. Сіздің сұрағыңыз, мен білімше, иә? Баланы неше жастан биге беруге болады деп сұрап жатыр. Ер балаларды. Ер балаларды. Иә, ер балаларды деп сұрап жатыр. Ер балаларды жаңағы 4 жастан, 5 жастан ары қарай бере беруге болады. Сіздің үйірмеңіздегі балалардың жастары нешеде, нешеден бастап алдыңыз? Қазір 3,5 жастан бастап бар. 3,5 жастан кішкентай ғой. Бар, кішкентай қыздар бар, иә, билейді, бәрін қайталайды. Басында жаңағыдай тұрады. Оны біз қызықтыру арқылы, ойын, жаңағы ритмика ойын арқылы балаларды үйретіп, бірінші, екінші сабақтан кейін кәдімгідей ашылып, бізбен бірге билеп жүреді. Қазір билейді, сахнаға шыққан балалар бар. Ендеше бізге Айсұлудың айнасына келген бүлдіршіндер бізге көрсетсін, көрермендеріміз тағатсын күтіп отырған болар. Ендеше бастайық. Бірінші, көрермендермен амандаса кетейік. Және де құрметті көрермендер, бізді көріп отырған балалар болса, бізбен бірге қимылдау ларыңызды сұраймыз. Тамаша. Амандасамыз. И 1 2 3 4 1 2 3 4. Енді ритмика дейді. Ең бірінші біз жаңағы денені қыздыру үшін басымыздан бастаймыз. Мойын омыртқасынан және басымыздан дайынбыз. И 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Иығымыз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жақсы, енді қолымызбен бірге аяқташамыз. Бірге дайымыз. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Енді біз белімізді қыздыруға арналған жаттығуды ары қарай көрсетеміз. Дайымыз. И 1, 2, 3, 4. Алға 5, 6,
жеті, сегіз. Жақсы, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Айтыңызшы, осы жаттығуларды жасап тұрған кезде кішкентай бүлдіршіндердің бастары айналып кететін кездер бола ма? Болады, жаңағы қан қысымы төмен. Балаларда ондайлар болып тұрады. Ондай кезде біз айтамыз, күте тұрасың, немесе отыра тұрады, су ішіп, демалып келеді. Егер де өзі жақсы сезінсе, ары қарай жалғастырады. Егер де сезінбесе, мамасына звондаймыз, анасына. Анасына. Иә, одан кейін алып кетеді. Қандай кеңес бересіз енді бас айналмас үшін? Немесе бір өзінің бір анализдерін тапсырып келу керек па? Мен ауырмаймын, менің қан қысымым барлығы жарайды, биге дайынмын деп. Егер де ондай жағдай болып жатқан болса, одан кейінгі жағдайда біз міндетті түрде анасынан жаңағы дәрігерден сұраймыз справка. Алып келу керек, баланың жағдайы бәрі жақсы, денсаулығы түгел. Тамаша. Тамақтанғанда қандай кеңес бересіз? Қалай тамақтану керек кішкентай бүлдіршіндер? Тамақтанғанда ең бастысы биге келгенде бір сағат бұрын, немесе жарты сағат бұрын еш нәрсе жемеуге тырысу керек. Өйткені жаңағы асқазан толып болмау керек. Бидің алдында? Бидің алдында жартылай бос болу керек. Кішкене аш болу керек асқазанымыз. Бір сағат бұрын, бидің алдында? Бір сағат бұрын, жарты сағат 40 минут болса да болады. Жақсы. Жаңағы тойып келетін болса, ол да жаңағы бандай жаттығу жасағанда бастайын әрине, ол өзін нашар сезінетін болады. Иә, ал биден кейін қанша уақыттан кейін тамақтануға болады? Биден кейін жарты сағаттан кейін, 40 минуттан кейін су ішіп, ары қарай тамақ іште болады. Өзінің бір ережесі бар ма екен? Сіз мысалы сызып бересіз бе? Мынаны жеуге болмайды, мынаны жеуге болады. Енді бас тартқан қыздар бар ма бір? Нан тәттіден мен биге барып жүрім, анашым мен мына тамақты жемеймін деп айтатын қыздар бар ма екен? Онда естімедім, әлі ондай болған жоқ. Тамаша, көрдіңіз бе қымбатты көрермендер? Барлық тамақтардың барын жеп, би үйірмесіне барып, миды шынықтырып, әппәдем өмір сүруге болады екен. Әрине. Тамаша, ендеше қыздарды шығарып салайық. Қыздар, көп-көп рахмет бүлдіршіндер. Көбірек алыңыз. Өздерінің төсеніштен алып кетеді екен, иә? Иә, алып кет. Ары қарай. Жақсы. Келіңіз. Ары қарай біз сұхбатымызды жалғастырайық. Бүгін өте бір әсерлі әңгіме болып жатыр. Өйткені би менің кәдімгі арманым. Барлық көрермендеріміз білетін шығар, менің негізі балет бишісі болғым келген кішкентай кезімізден бастап. Бірақ өзім үлкен жанұяда өскендіктен ол кісілер әкем айтты, сіз заңгер боласың деп. Немесе журналист боласың. Сен экранда болуың керек деп. Сондықтан енді әрине армандардың бәрі қалады, бірақ армандар орындалады екен. Ол армандау керек. Демекші, біз Құралай ханым білесіз ғой. Негізі армандар картасын сызып, енді осы армандарға жетеміз. Сіздерді шақырып, осындай әдемі сұхбат айтып, бірімізге беріп ақпарат деген демекші. Енді осы би түрлеріне келсек, би билеген кезде қыздар қандай биден бастау керек үйірмесіне? Мысалы келеді де, мен айтады ғой, мен қазақша биін билемеймін, немесе мен анау заманауи сәндегі биді билемеймін деп. Қандай биден бастау керек? Таңдайтын ата-аналар болады. Мысалы, негізі жаңағы шарым жастан бастап келетін болса, жалпы хореографияға келген дұрыс. Жалпы хореографияда біз жаңағы кіші-кіші неден көрсетеміз. Мысалы, классика бар оның ішінде, народный, жаңағы халық бие, и және заманауи билер. Соның біз барлығын бере салмаймыз. Ойын арқылы, жаңағы разминка арқылы көрсетіп, балаға жеткізу арқылы, ары қарай үлкен өскен сайын нақты жаңағы бағыттарын көрсетеміз. Ал енді үлкен топтағы қыздар бар ма сіздерді? Өйткені қарап тұрсам, кішкентай бүлдіршіндер ғана. Үлкен топтағы қыздар бар ма? Үлкен топтағы қыздар бар. Жастары нешеде болады? Так, қазіргі үлкендер 12-13 жаста қыздар. 12-13 жаста. Билейді бірақ, сахнада да билейді, сіздерді билейді. Тамаша, қымбатты көрермендер, арнамызда жарнама, арна қосылып болсын. Қымбатты көрермендеріміз, Айсұлудың айнасы Айдары, біздің бүгінгі қонағымыз Динара ханым. Бұл кісі хореограф маман, кәдімгідей бидің қыр-сырын бізге айтып түсіндіріп жатқан жайы бар. Динара ханым, енді жаңа бидің жаттығулары жайлы айтып кеттіңіз, пайдасы жайлы айтып кеттіңіз, енді костюмдер жайлы айтайықшы. Бидің костюм таңдаған кезде арнайы стилист мамандар жасайды ма, әлде ата-аналары өздері сіздерге ұсыныс береді ме, қалай жасайсыздар? Жоқ, оны өзіміздің тігіншіміз бар.
Арнайы. Арнайы тігіншіміз бар. Сол кісіге жаңағы ансамбльдің басшысы екеміз ақылдасып отырып, жаңа қандай болса екен деп ойластырып жасаймыз. Өте, өйткені өте әдемі екен. Береміз, тапсырыс береміз, содан кейін ол кісі бізге тігіп береді. Атынлар ашуланып, мына костюмді менің балам кимейді деген, немесе балалар жылап, мен аны кимеймін деп айтпай ма? Жоқ, ондай жағдай болған жоқ. Келіседі? Иә, келіседі костюм жаңағы несіне, түріне. Модельіне байланысты, түріне. Ол жаққа келісіп жатады. Енді жаңағы нелер келмей қалуы мүмкін, размерлар мөлшерлер келмей қалса, оны біз қайтан тапсырып, қайтан тікізу, ондай жағдай болып жатады. Немесе баланың көңіл күйін табуға сіздер әрқашан дайынсыздар. Тамаша, Динара ханым, ендеше мына бидің түрі менің ойлаймын енді қазақша би емес бұл, иә? Бұл модерн би, кәдімгідей қазіргі сәнде заманауи би. Ендеше қымбатты көрермендер, балаларыңызды экран алдына тағы да айта кетейін, бүйтіп алып қолдарынан ыңғайлы киім киіп, бізбен бірге би билеңіздер. Иә, кеттік. Ендеше жаттығудан көрсетейік жаттығуларды, иә? Дайынбыз. Біздің бидің бір-екі қимылын көрсетіп өтеміз. Ал дайынбыз балалар. Бірінші қимыл. Дайынбыз. И, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Келесі қимыл. И, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Сіз айттыңыз ғой, ал енді билейміз дегенде көрдіңіз ба, барлығының беттерінде, кәдімгідей жүздерінде пайда болды. Бүйтіп ашып, кәдімгідей күліп тұрды. Ол кәдімгідей сіздердің кәдімгідей еңбек етіп, тырысып, иә, күнделікті айтатын шығарсыздар, сахнаға шыққан кезде күліп тұрыңыздар, иә, деп. Басты. Үйренішті дүние шығар бұл сіздер үшін. Енді қараңыз, биге қараған кезде ұл да бар, қыз да бар. Сонда бір биді ұлдар да билейді, қыздар да билейді, бірге, иә? Иә. Бөлек билер де бар, ұлдарға арналған билер, жаңа қыздарға да бірге билейтіндер де бар. Тамаша, біздің көрермендеріңіз белсендірік білдіріп, хабарласып жатқан жайлар бар. Қайырлы күн, тікелей эфирде сіз. Сәлеметсіз бе, сізді тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе. Есіміңіз кім, сұрағыңыз қандай, айта беріңіз. Менің сұрағым. Иә. Менің балам осы би үйірмесіне қатысатын еді. Осы көбінесе би үйірмесінде шашай қылады келеді. Қандай тамақтар немесе қандай витаминдер қабылдау керек көбінесе? Иә. Тамаша, өте орынды сұрақ. Биден шаршап келеді дейді, қандай дәрумендерді беруге болады деп сізден сұрап жатыр. Сіз қандай кеңес бересіз? Жаңағы ең бірінші, жаңағы балаға өте кальций. Өте қажет. Иә, ең басты жаңағы бимен сүйектен қатаюына шығар. Сүйекпен қатаюына жаңағы кальций өте көп көмектеседі. Жаңағы және де балаларға арналған көптеген топтама витаминдер бар. Бар, иә. Соларды жаңағы дәрігермен ақылдасып, немесе жаңағы дәріханалардан сұраса болады. Дәріханада бар ғой, толып жатыр. Енді дәрумендер бар, әртүрлі түрлері бар. Балаларға арналған. Дұрыс, енді оның дұрыстап таңдау керек шығар, иә? Өйткені қазір әртүрлі химиялық қоспалармен бар, олардың барын әрине ішуге болмайды. Ал енді ары қарай кеттік. Тағы да қимылдар көрсетейік. Ары қарай келесі қимылды. И, бір, екі, алға, жанға, иә? Дайынбыз. И, бір, екі, үш, төрт. Сүнбей қалып тұрсыз. Тағы да, жанға. Солға, солға. И, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Осындайды жағдай болып тұрады. Мен ойлаймын, негізі биге баратын балалардың тәрбиесі өте бір күшті болатын сияқты. Неге? Өйткені оңға дегенге жүгіріп барады, солға дегенге жүгіріп барады, иә? Өте сондай күшті балалар, кәдімгідей беттерімді сүйіп-сүйіп алғым келеді, иә? Негізі ең қиын бидің түрі қай би? Негізі балет шығар, классика. Балет, иә? Ең қиын бидің түрі. Жақсы, ендеше толық биді көрсетейік. Көрермендер қашан биді бізге көрсетеді деп отырған шығар. Қыз, ал бүлдіршіндер сәттілік. Дайынбыз. Көрермендер, бәріміз бірге билейік. Бүгін жұма, көңіл күйлеріміз тамаша болсын. Жүрміз.
выше неба наша родина. По вселенной мы не посторонние. Тамаша, бүлдіршіндер, көп-көп рахмет, аман болыңыздар. Динара ханым, сізге көп-көп рахмет. Айша, Айша, я, Айша Медина, би үйірмесіне көп-көп рахмет. Алғысымыз шексіз. Қымбатты көрермендер, арнамызда жарнама, арна қосылып болсын.